саламатсыздар ма? Тән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номер 5-ші дәріс тақырыбымызға тоқталып өтейік. Сілтілгәоидты материалдардың абсорбциялық сипаттамаларын тіркеу қондырғысы. Бүгінгі сабағымыздың жоспарының қарастыратын сұрақтарына тоқталайық. Бірінші кристалдың оптикалық жұтылу спектрі. Екінші қарастыратын сұрағымыз креостаттың жұмыс жасау принципі. Сыртлы галоидты материалдарда анионды френкель ақаулары альфа, и, эф, аш центрлер болып табылады. Катионды френкель ақауларынан айырмашылығы оптикалық көрініс табатын радиациялық ақаулар. Сондықтан оларды әр түрлі температурада иондаушы сәуленудің әсерінен кейін материалдардың оптикалық жұтылу спектрлерін тіркеу арқылы анықтауға болады. Осы радиациялық ақаулардың температураларға тәуелділігіне сәйкес сілтілі галоидты материалдарда радиациялық ақаулардың пайда болу механизмдері туралы пайымдауға болатын X3 минус және F центрлері болып табылатын қосымша радиациялық ақауларды тіркеуге болады. Рентген сәуленуінен пайда болған радиациялық ақауларының жұтылу спектрлері 190-нан, яғни 1100 нанометрге дейін, немесе 6,5-тен 1,2-ге дейінгі электрон вольт кең спектрлік диапазонда Evolution 300 тіркеуші спектрофотометрінде 100 кельвин температурада өлшенді. Evolution 300 спектрофотометрі сыртқы факторлардың әсерінсіз бөлме температурасында материалдардың жұтылу спектрін тіркеуге арналған. Төмен температурада кристалдардың оптикалық жұтылуын өлшеу қажет болғандықтан осыған байланысты арнайы креостат әзірленді. Төмен температурада сұйық азот температурасы кезінде кристалдардың жұтылу спектрлері металдан жасалған креостат көмегімен өлшенді. Оның ішіне сыртқы металл креостаты сияқты рентген сәулелеріне арналған бериллий терезесімен және спектрдің вакуумдық аймағында өтетін литий фтор терезесімен жабдықталған кварц креостаты орналастырылды. Металл креостатының көмегімен кристалдардың жұтылу спектрлерін тіркеу мүмкін емес. Өйткені креостат қабырғасынан кристалл бетіне сіңірілген техникалық майдың булары қарқынды бөлінеді. Нәтижесінде кристалдан өтетін сәуленің оптикалық жолы негізінен техникалық май буларынан тұратын тұманмен толтырылады. Бұл өлшенген жұтылу спектрлерінен көрінеді. Мына суретке назар аударып қарайтын болсақ, бұл 90 кельвин кезінде кристалдардың оптикалық жұтылу спектрін тіркеуге арналған креостаттың сұлбасы. Яғни бірінші, мына жерге суретке назар аударып қарайтын болсаңыздар, суретке номермен көрсетілген осы номер бойынша некені айтып шығайық. Ең бірінші, мына креостаттың ол шлифі. Екінші, ол кристалл бекіткіш. Одан кейін үшінші, сұйық азотқа арналған резервуар. Төртінші, креостаттың басын айналдырушы тұтқалар. Бесінші, қысқыштар.
алтыншы кристалл, жетінші сығу венті, сегізінші және он төртінші ол литий фтор терезелері, тоғызыншы ол стопор, оныншы фторопласттан жасалған астар бар, 11 ол омметр, 12 ол нониус шкаласы, 13 кварц корпусы, 15 вакуумтық резеңкеден жасалған бағыттаушы сақиналар. Бұл жағдайда кристалдың радиациялық ақауларының оптикалық тығыздығы техникалық май буларының оптикалық тығыздығымен салыстырғанда салыстырмалы түрде аз. Демек, бұл әсер иондаушы сәулеленудің әсерінен кристалда пайда болған радиациялық ақаулардың жұтылу спектрін металл кристалдарында таза түрде тіркеуге мүмкіндік бермейді. Сондықтан кристалдардың абсорбциялық зерттеулері әдетте шыны криостаттың көмегімен жүргізілді. Өйткені бұл жағдайда техникалық майдың буларын кристалдың бетіне абсорбциялау әсері толығымен жойылады. Металл криостатының ішінде түбі синтетикалық кварцтан жасалған кристалды рентген радиациясымен сәулелендіруге және берилийден жасалған және кристалдың жұтылу спектрлерін литий фтор тіркеуге арналған тиісті терезелермен жабдықталған цилиндр болды. Осылайша нысан бекітілген кристалл бекіткіш металл криостат қабырғасынан кварц корпусымен қорғалған. Осылайша 80 кельвинге дейін салқындаған кезде металдан техникалық май буларының кристалл бетіне түсу жолы жабылады. Криостаттың жоғарғы бөлігі кристалл бекіткіштен сұйық азотты құюға арналған резервуар ретінде пайдаланылатын қорытпадан жасалған түтікшеден және криостаттың басын айналдыратын бұрандалы тұтқалардан тұрады. Кристалл бекіткіштің құрылымы қысқыштардан, кристалл және г-тәрізді сығу вентінен тұрады. Криостаттың төменгі бөлігі металл стақан тәрізді. Ол үшін литий фтор кристалды терезесі және бериллий терезесімен жабдықталған. Кристалдың деформация дәрежесі сығу винті қадамымен беріледі. Кристалл бекіткіштің толық айналымы кезіндегі дельта L-міз ол бірге тең және келесі формуламен анықталады. Эпсилон тең L0-L-дың, яғни L0-ге қатынасы көбейтілген 100%. Мұндағы L микрометр немесе микроскоппен өлшенетін кристалдың деформацияға дейінгі бастапқы ұзындығы. Ал L кристалдың деформациядан кейінгі ұзындығы. Салыстырмалы деформация кристалды ұстағышты тұтқалармен сағат тілмен айналдырған кезде қысу бұрандасының тығынымен жанасу сәтінен басап есептеледі. Диэлектрлік аралықпен криостат корпусынан оқшауланған қысқыш бұранда мен тығынның арасындағы электр контактысы деформацияның бастапқы кезіне сәйкес келетін омметрмен тіркеледі. Кристалдың салыстырмалы деформация дәрежесінің қажет мәні 80 кельвинде криостаттың ішіндегі дельта L есептік анықтаушпен анықталады. Оның мәні криостат басының нониус шкаласы бойынша бұрылуына негізделген градуирленген қисыққа сәйкес экспериментті түрде беріледі. Кристалдардың салқындауы резервуарға
сұйық азот құю арқылы жүзеге асады. РУБ 120 қондырғысында иондаушы сәуле ретінде рентген сәулелері қолданылады. Кристалдардың бір өсті деформациясы кристалдың ұшынан бастап жүргізілді. Пластикалық деформация барлық сілтілі калоидты кристалдардың иілгіштігі жоғары болған кезде бөлме температурасында эпсилон тең болады 2-2,5% аралығында, ал серпімді деформация кристалдар жоғары серпімділікке ие болғандағы, яғни эпсилон тең 1,5% аралығында 80 кельвин кезінде жүзеге асырылады. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталайық. Бірінші сұрағымыз жұтылу спектрі дегеніміз не? Екінші сұрағымыз криостаттың жұмыс жасау принципін түсіндіру. Үшінші кристалл деформациясын қалай жүргізесіз? Төртінші төмен температурада кристалдардың деформациясы қалай жүреді? Және де бесінші сұрақ кристалдардың температурасы қалай өлшенеді? Бүгінгі дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген мына жерде. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болып тұрыңыздар.